Bizende bastalganda özüne karap, başkalarına karap, osu azamattarımız, aksakallarımız mınav jinalıp jür, ölüm açıp jür, osulardın kolundan birdenke kelemedi. Adası bari geledikken, bari eken tersiliklerin de, kürmetin de, şağırmasılık jenege tavızların da var eken. Ölümlerin de istedik, gözün ağzından, başka yerden jalgasa versin. Biz bugün Genelde köp adamdı jinauğa bolatın edi. Üyümde de baratın edi. Üyümde de polkovnik balası var eken, general balası var eken, kembe de barası var eken. Bırak toydu bäri ırsağın jasatamız. Senin alınına toydu. Osı aurudan aman getsek, osı sene toy senin alında bolatın kümänimiz jok. Seni kende anam mınau emes, mınau Jambıldın elinden, Korday elinden, mınau jatkan ala Tağdın öğrüsünden çıkan ülkenin azamatı kesin. Yerdin, jırttın jahsı kasiyetleri sağın ağzalı olsun. Osu dünya, osu jahsılık jalga sebepsin deyim. Aman bol. Gene aytıp atırım polkovnik, general, kembeşlik, bär balların, yemirlerin jahsı ösüp kere jatırken, koy senin ağında. Solay jalga sebepsin. Sizlendik, uyum balmadan gelin, hakim benim kezdesir. Buna kürmette Kürsbekip Ömürkan, önce tıbor çıkmalı çıkarmasılık ben. Kilecatkan melekkeniz ben kutluktayımız. Yasını cüzge gelip, köz yetmeydin yolday olsun. Den sağlığınız sayda bitken tastay olsun. Көңгіліміз көк айтында көлде болсын. Құдайым қуат берсін бойыңызға. Өміріңіз толы болсын қуанышқа. Айтылған осы тілек шын көңілден шалынып періштені құлағына әр уақытта бірге болсын. Әбекен, мынау қазір мода болған шапан негізі. Біз енді оған барғамыз жоқ. Шапан еді, жаңа шамаданның ар жағына түседі. Енді тағы біреуге бере салады, сөйтіп шамаданның жаңағы ішінде қалмасын деп, біз өзің еңбегіңе ерекше баға бер. Асыл ардагер сөз бен кісімен марапаттаймын. Құрметті, ардақты, қасиетті деп айтуға болады. Қанат деген бауырымыз бар. Соған мына жерде ерекше жазылған орысша «За заслуги в культуре и в искусстве» деген. Жиналған қауым азаматтардың төрге шыққанына үлкен еңбек етіп жатқандарға қол ұшын беріп бірге жүрген адамсыңдар, мына ораза айы құтты болсын. Мына біздің ақсақалдар қауымының төрінде тұрған азаматтар мәңгілік жатыр. Рахмет. Ал мына құттықой елісіне қана келсем, қой елісі табады дейді ғой. Бүгін енді бүгін қуанышымызды лақсып жатыр.
Al endi әбеке ағзол тілейміз. Кеудеңізде енді бұдан да көбейіп, осы ортамызда жүре беріңіз. Деніңіз сау болсын. Мына аға айтып кетті ғой, генерал тағып жүрген медаль деп. Сол біздің өз ортамызда бір генералымыз болып жүре беріңіз. Одан кейін айтады ғой, ер азаматта жеті өнер аз деп. Сіздің бойыңызда түгел жеті өнеріңіз бар. Себебі әнді, домбырада, ақындық негіз бар. Мына енді бір сазгерлік негіз өнерімізді түсініп жатырмыз. Сондықтан бізде қуаныштымыз, біздің ұжымымыз мына бісмілла деп бастап, мына сіздің әніңізді қорымыз дайындап, сөйтіп жатыр мына Мұржаевпен, мына Мұрзагүл бәріміз қоштап жатырмыз. Алла қаласа, еліміз сау болса, осы әнеттен аман есен құтылсақ, әуе сауымыз не оңға болып, сіздің әніңізді халықтың алдында сайрап тұрамыз. Енді мына ән шығару сөз деген өзі жаңа айтып кеттім ғой. Сіз енді өзіңіз қалай бұл толғанып осындай жақсы әнді қалай туындандырдыңыз? Соны бір айтып берсеңіз. Рахмет. Домбыра қайда екен? Домбыра мен де. Біріншіден. Біріншіден мен осындай кішкентай еңбегіме осындай үлкен құрмет көрсетіп жатқандарыңызға рахмет. Мен өзі жалпы өмірдің қызығының көбін осы сіздермен бірге көріп қалдым емес, көріп келе жатырмын. Бұл өзі мен бұрын бұл өнер жағында онша болмай едім, қызмет істеп сол. Балашағаны өсіріп, анамынан нетудің өзі сонымен шаппылар жүріп, мұны ойымда да болмаған екен. Осы жаққа келгеннен кейін кішкене ашыла бастады. Негізі осы жаңағы етіп өлім шығарып, өлім жазу анамынардың барлығы негізі мына кісі. Осы кісінің арқасында ең алғаш осы бір 78-ші жылы бір туған күнді нетейік деп, содан кейін бір үш ауыз әлгі ұран өлеңі ретінде бір үш ауыз неткен, содан кейін қанекең маған жабысып қалды. Мынау Астананың 20 жылдығына бір өлең шығарыңыз деді. Содан кейін соған Гүлсім қосылды екеуміз айтыс өлең шығарып, қанекелетін шығарсыз деді. Конкурста айтылды ғой деп, сонда осы біздің не грантты деп алды. Содан кейін осы ауданымызға бір өлең жазыңызшы деп жаздым ол. Жаңағы өлеңді жазып, қанекеңе жібердім. Енді бір композитор тауып әнім шығартамыз деді, бірақ уақыт көп кетіп қалды, оның үстінен әуелі пандемия деген бәле келді. Сонымен не істейміз, үйде отырамыз, тамақ ішеміз, басты істейтін ештеңе жоқ. Қарнымызда шығып бара жатыр, қой дедім да ақырын жағы ыңылдап отырып, алдымен осы қайырмасын шығардым. Қайырмасын шығарғаннан кейін ар жағы өлең шығару жеңіл екен, сонда көрдім. Сөйтіп шығарып, өзімше айтып, кішкене домбыраға салып айтып, қанекеңе жібердім WhatsApp-ына. Соны көрдім, ой, мынау жарайды екен деді. Енді оның жағы аранжировкасын жасау керек деді. Соны мен аранжировкаға бердік. Қанекең өзі сөйлесті осындай. Жалпы домбырамен келетіндей қыл, осылай нетіңіз деп сөйтіп аранжировкасын шығарды. Сонымен ән шықты, өнімдігі келді.